Дербес облысының орталығы болған Түркістан қаласында жасыл аймақ белдеулері құрыла бастаған. Қаланың ішінен бөлек кіреберіс бөлігіне де ағаш отырғызу қызу қолға алыныпты. Алайда әкімдік тал отырғызуда қызды-қыздымен жекеменшік жерлерге де қол сұққан көрінеді. Түркістандық шаруа Александр Шин өзіне тиесілі заңды жеріне әлдебіреулердің иелік етіп, шаруашылық жүргізген көргенде таңданысымда шек болмады дейді. Тіпті обаста жерін қазып, ағаш отырғызып, құбыр тартқан мекемені таппаған. Өйткені әкімдік жасыл аймаққа, жасыл аймақ әкімдікке сілтеп әбігерге салыпты. Меншік иесі біз бола тұра, әкімдіктің өзгенің жеріне тал егуі бюджеттің қаржысын заңсыз жұмсау емес пе деп таңғалады. Жер мұқтаждыққа өтпей қалса, жұмсалған қыруар қаржының сұрауы кімнен дейді. Сол бойынша жаңағы айтып отырмын ғой, әкімшілікке бардық, олардың берген жауабы, біз ешкімге рұқсат берген жоқпыз дейді. Жасыл аймақ өздерінше екті дейді. Жасыл аймақтың басшылығына барсақ, ол басшылық біз әкімшіліктің рұқсатынсыз еге алмаймыз дейді. Түркістанның жер қатынастары бөлімі меншік иесіне обаста жерді иелік етуге жасыл аймаққа біз рұқсат бермедік деп айтқанын мойындады. Әкімдік жасыл белдеудегі жеке азаматтардың жерінен сол кезде хабардар болған көрінеді. Тіпті Александр Шинге тиесілі жалпы 1,9 гектар алаңды билік әу баста 299,646,000 теңгеге бағаладық дейді. Бұл ақпараттан шағым иесі де хабардар екен. Шығын көбейген тұста әкімдік есепті қайта жүргіземіз деген алғашқы шешімін өзгертеді. Енді барлық жерін емес, тек көгал ландырылған тұсына ғана пұл төлейміз деп отыр. Егілген жерінен ғана қаржы төленеді дағыны, ол қайтадан өзгеріс болады жа бағалау құнына. Оны қалған жерлеріне егілмейді отан. Жер мамандар кейінгі есептеу бойынша кәсіп иесіне пайдаланылған 0,106 гектар аумақ үшін 12,094,000 теңге ғана төлейтін жеткізді. Қалған бөлігі шаруаның өзінде қала берсін дейді. Ал жер иесі болса, мұқтаждыққа бір шеті өтсе де, жүзеге асырылар жоспар түгелдей бұзылатынын айтады. Сондықтан заң талабының орындалуын сұрайды. Мұндай жағдайда заң тұтастай жерді мұқтаждыққа алуды міндеттейді деп отыр. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Түркістан облысы.